құрмет көрсетейік деген ақ тілекпен бүгін міне біздер облыстық халық шығармашылық орталығының шығармашылық ұжымы одан әрі ыстық лебізін білдіру шарамызды жалғастырудамыз. Бүгін біздер ұстаз ардагер Шектібаева Гүлнар Хибатқызының шаңырағына келіп сол кісіден әдемі жылы лебізді сұхбат алмақпыз. Бізбен бірге болыңыздар. Әкемнің арқасында мұғалем болып, сол әкем айтқан, мұғалем мамандығы еш уақытта өлмейді, еш уақытта жаңағы ол еді, басқа мамандық өзгеруі мүмкін деп. Сол әкемнің айтқаннан 48 жыл істедім мұғалем болып, пенсиядан кейін 10 жыл істедім, жаңа Ақтөбе совхозында істедім, директор школы болып, сонда 25 жыл, именно 23 жыл осы мектепте, сонда бары 48 жыл ғой. Сол мұғалем енді оңай емес пе, әрине оған көп ізденіс керек. Жаңағы ол күндіз түні ізденіп, күндіз түні сол өзімді жаңағы атаулы мектептің мүшесі болдым. Географиядан соң 25 жылы толғасын жаңағы бізге шақырғалы әдейі жаңағы медаль берген жаңағы. Сол бүкіл мына Қазақстанның шетелге бармасам да Қазақстанның бүкіл жерлерін аралап балдарға түсіріп соны әкеліп еттім. Енді көптеген шәкірттерім де бар, жаңағы география маманына түскен. Жаңағы оқып жатқанына Астанада бар, жаңағы географияның мамандығын Алматыда бар, бітіріп мұғалім болып жүрген шәкірттерім бар. Сол енді мұғалім ұстаз деген айтып отыр ғой, біреудің тентегін ақылмен жеңеді, біреудің жаңағы несін жүрегімен, жылулығымен жаңағы өзін тартып алады ғой. Оларға көп-көп рахмет, бастарына бақ болсын, пендері сау болсын, тек қана отбастары аман болсын. Енді бүкіл мұғалімдерді төл мерекесімен құттықтаймын. Лағатты ұстаздар көбейе берсін, мейрамдарыңыз құтты болсын, бастарыңызға жаңа бастарыңызға бақ болсын, денсаулық, қажымас, қайрат, творшылық табыс тілеймін. Шәкірттеріңіз көп болсын, осындай жақсы адамдар, осындай жақсы шәкірттер көп болсын. Тек қана бір-бірімізді сыйласақ та, бір-бірімізге тек жақсылық тілеп жүре берейік.